Біздің үйдің балдары ыбырсып жатады мынау. Бұл бала деген өскенше бала екен да, өскеннен кейін бәле екен ғой бұлар. Тыңламайды, айтқан тілді алмайды, жұмсасаң бармайды. Ей, мен тірліктен қашқан адам емеспін. Мен шаруадан, жұмыстан қашқан адам емеспін. Шамам келмей баратыр. Уақыт өздегенін алады екен. Әйтпесе мен менен артылатын тірлік жоқ. Ей, Бауыржан, Нартай! Ей, бұл үйде өзі адам бар ма? Бауыржан! Ей, Бауыржан! Оу, оу, көке. Ей, айналайын, садағаң кетейін. Ана тауықтың жемі таусылды, базардан маған екі қап бидай әкеп берші, айналайын. Қашан, қашан, көке, қашан? Қазір. Бастығым звондап жатыр. Бүгін вообще уақытым жоқ менің. Жұмысқа баруым керек қой, көке, мен Ей, жұмысқа. тауық сенің жұмысыңа қарай ма? Не жейді ол кешке? Көке, маған демалысты айтыңызшы, мен жұмыстағы балаңызбын. Мен бара алмаймын бүгін. Үйде Нартай жатыр, Нартайға Ей, айтыңызшы. сенің астыңда көлігің бар ғой, зіретіп барып келе қоясың ғой, Нартайда көлік жоқ қой. Енді бастыққа не деп айтамын, Ей, көке? соның жұмыртқасын өзің жейсің, бала шағаң жейді, мен сендер үшін бағып жатырмын ғой сол Енді тауықты. үйдің тауығы болғасын жұмыртқасын біз жемей кім жейді енді, көке? Мен жұмысқа баруым керек қой, бастығым звондап жатыр ғой, мен жұмыстағы адаммын ғой, мен жұмыстағы адаммын ғой. Ей, зірете қал да барып келе қойсайшы енді. Көке, жаным, ренжімеңізші. Бос болсам айтқызбай барып алып келуші едім, сол тауықтың жемі бар ғой. Ей, енді мен кімге жалынамын енді, маған жем әкеп бер. Сәлем бердік, ата. Ой, көп жаса, айналайын, келін, көп жаса. Баука. Не ғой, базарға бару керек еді. Қазір. Так, картошка аласың, сәбіз, пияз, сосын бір қапшық ұн и бір қапшық күріш. Сұйық май қосып алып Иә, келейін, ала кел. Болды, жаным, жарты сағат қой, Ата, қазір барып қазір алып келемін. келемін. Проблема емес қой, жарты ақ сағат қазір. Су етіп барып. Ей, Бауыржан, базарға барсаң екі қап бидай ала келші. Уақытым жоқ, көке. Ой, бірмай бұларды жұмсай алмайсың. Нартай! Ей, Нартай! Ей, басшы аяғыңды, басшы, тал түскеден ұйықтамай тірлік істесеңдерші, өстіп айрап жайрап жата бересіңдер ма? Жұрттың балдарына қарасаңдаршы, тірлік істейді таң атқаннан тұрып. Не болды азанмен шар шар етіп? Ей, ана қораның ішін тазалап берші, мына жерден қи болды. Ананың тезегін ой, соны далаға шығарып кептір. Көке, оны неменеге тазалайсың? Күн жылып қалды ғой, есігін ашып қойсаң, қора үш-ақ күнде кеуіп қалады сол ше. Ей, малдан обал болды ғой енді оны ойып шығармасаң. Көке, неменеге оның астын тазалайсың, неменеге оясың? Оны ойған күні мал тура ертесіне сөйтеді ғой малға. Е, мал, үйтпе, ұят болады деп айта алмайсың ғой, е. Ей, енді соның етін өзің жейсің, сүтін бала шағаң ішеді, айналайын, Көке, тазалап бер, шамам түсінші. келмей жатыр. Түсінші, белім ауырады, грижам бар. Қарасаңшы, белім ауырып қалды. Міне аяғым тартылып қалды. Қай аяқ еді? Мынау, мынау екен ғой. Ойбай, міне. Осы Бауыржанға неғып айтпайсыз? Оның бастығы шақырып алып жұмысқа кетті, қол тимей жатыр. Өтірік, қатыннан қорқады ол. Ей, ең болмаса анау ташкыны ұстап тұршы, өзім ойып өзім шығарам. Ей, Нартай! Белім ауырады деймін. Бұларға тыңдатып бір адам құсап айтып, бісміллә. Ой, айналайын, келін, айналайын, қалайсың? Сәлем бердік, ата. Көп жаса, айналайын. Ата! Ой, бісміллә. Білесіз ғой, жұмысым көп қой. Ночьтан шықтым, ата. Тірлігім бар да. Үйге бір затымды ұмытып кеттім. Жұмысқа барамын, қайтып келемін. Қайтып келемін, қайтып келемін, иә. Нартай үйде ма? Ей, үйде белі ауырып жатыр. Грижа дей ма, жатыр. Кімнің? Нартайдың белі ауырып жатыр. Нартай! Ау, жан, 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 айтшы, жан, айтшы. Жан, айтшы, жан, жан, сен осы бір нәрсеге ұқсатамын. Неге ұқсатамын? А, iPhone 17 Pro Max-ке ұқсайсың сен. Светің келеді да, қарашы. Бері кел. А, жан, айтшы. Балам беске бөлендің бе? Иә, иә, иә. Түбек шүмегін. Салдым, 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 салдым. Еміздің бе? Иә, еміздім. Қалай еміздің? Білмеймін, әйтеуір нан нан деп емді ғой. Қойшы. Смесін бердің бе? Бердім, бердім. А, балалардың оқуын оқыттың. Жаттауын жаттаттың ба? Палжын кейін ауыстырып қойдым. Киімдер жудың ғой? Иә, иә, жан. Анау қораның сыртына мусорды көрдің бе? Тонна болып толып қалған. Сыртқа барып тастаңдар. Бұл жан бір тазалаймын, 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 тазалаймын. Ата, мен үйге болып кеттім. Ей, Нартай, қораның сыртын тазаласаң, ішінде тазалайсашы, Нартай. Белім ауырады. Ой, бісміллә, келін, айналайын, үніңді шығарып келші, айналайын. Кешіріңіз, затымды алдым да келдім ғой. Нартай! Ау, жаным, айтшы, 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 сол Нартай дей бермеші. Әкемді өлтіріп қоясың сен бір күні. Оны ата үйреніп қалған ғой. Атасы мен келін болып түскелі үйреніп қалғансыз ғой. Нартай, Нартай! Қайтала. Ата! Қайтала. Ата! Ата! Үйретіп тастапсың. Ойбай, ойбай, келін, байыңа оңашада айқайласып өліп қалармыз. Ойбай, келін.